Қазақстан көптеген ұлт өкілінің басын біріктіріп отырған мемлекет. Алғыс айту күні соның куәсі. Себебі бұл күні қазақстандықтар ұлтына, діні мен жас ерекшелігіне қарамастан бір-біріне алғыс айтады. Цель форума направлена на Форумның мақсаты біздің өңіріміздегі жалпыұлттық бірлікті сақтауға бағытталған. Бүгінгі күнді пайдалана отырып, барша қазақстандықтарды бүкіл Абай облысын осы айтулы мерекемен құттықтағым келеді. Абай облысының Қазақстан халқы ассамблеясындағы халықаралық қатынастарды дамытуға зор үлес қосып жүрген барлық жандарға алғысымызды айтамыз. Семей медициналық университетінде халықаралық білім бағдарламасы аясында көптеген шетелдік жастар оқып жатыр. Мамандықтары ұлт пен ұлысты таңдамай, тек адам өмірі үшін күресуді міндеттейді. Форум барысында Абай облысының әкімінің орынбасары Шалқар Байбеков болашағын адам өмірінің арашасы қылуға арнаған студенттермен жүздесіп, бүгінгі мерекемен құттықтады. Осы мерекеде біз күнделікті тынымсыз еңбегін адам жанын араша болған дәрігерге, ұрпаққа қара танытқан ұстазға, ұйқымыздың тыныштығын күзеткен әскерлерге, тілсіз жаумен алысқан құтқарушыларға, үйіміздің жылылығы мен ауламыздың тазалығында жүрген коммуналдық сала қызметкерлеріне, жанашыр еріктілер мен қоғам белсенділеріне, елдің тыныштығын тілеген барша қазақстандықтарға алғыс айтуымыз керек. Рахмет сіздерге. Аймақтық форумға келушілер алдымен жергілікті ұлттың тарихы, мәдениеті, тұрмысына арналған көрмені тамашалады. Онда жергілікті шеберлердің қолынан шыққан табиғи материалдардан жасалған үй жабдықтары, сәндік бұйымдар, қыз жасауы көрініс берді. Барлықтарыңызға мереке құтты болсын, бір-бірімізге алғысымыз шексіз болсын. Осы күнде жақсы көңіл күймен бір-бірімізге ниетімізді, жақсы көңілімізді білдіріп жүруге не жетсін. Осындай мерекелеріміз көп болсын, салтымызды сақтай білейік. Барлығыңызға жақсылық тілеймін. Хочется сказать спасибо всем. Барша қазақстандықтарға алғысымды білдіремін. Біздің туған жеріміз, ашық аспанымыз, балаларымыздың болашағы үшін елімізде барлық ұлттар бейбітшілік пен келісімде өмір сүруі керек деп ойлаймын. Біз бір-бірімізге төзімдіміз, бір-бірімізді құрметтейміз. Бұл ең бастысы. Бүгінгі форумда Абай облысының әкімінің орынбасары Шалқар Байбеков алғыс айту күніне орай бірқатар белсенді азаматтарға облыс әкімінің алғыс хатын табыстады. Аңсаған Мақсатқызы, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.